Енді шағын кәсіп субъектілер мен дүкенелеріне тауарларға арналған ілеспе жүк құжатты рәсімдеудің қажеті жоқ. Еске салайық, былтыр елімізде жаңа пилоттық жоба іске қосылған болатын. Онда шетелден әкелінген заттардың кейбіреуіне ілеспе жүк құжат рәсімдеу мен тауардың қайда өндірілгені, оның сипаттамасы жазылуы міндеттелді. Өзгеріске сәйкес, акцизделетін тауарларды сату кезінде құжатты тек тауар өндіруші немесе оны жеткізушілер растауы қажет. Сондай-ақ, пилоттық жоба мерзімі 1 қазанға дейін ұзарту жоспарланып отыр. Ал виртуалды қойма тауарлары бойынша жоба уақыты 2022 жылдың 1 қаңтарына дейін ұзартылады. Мұның барлығы қаржы министрлігінің бұйрығына енгізілген өзгерістер.